Шымкент қаласының полиция қызметкерлері банк карточкаларына қатысты алаяқты іздестіреді. Тәртіп сақшыларына облысымыздың ондаған тұрғыны хабарласып, банктен ақшаны алып беруге көмектесемін деген бір азаматтың ірі көлемдегі ақшаларын ұрлап алғандарына шағымданған. Нақты айтқанда, 17 маусым күні Әл-Фараби полиция бөліміне Төлеби ауданының 37 жастағы азаматшасы арызданып келді. Оның айтуынша, қаладағы банктердің бірінің маңындағы банкоматта тұрғанда белгісіз еріксіз келіп, карточкадан ақшасын алуға көмектесетінін айтыпты. Сөйтіп, карточкаларды алмастырып, бұл әйелге тиесілі 160 мың теңгесін алдап алып кеткен. Осы факті бойынша алаяқтық әрекетіне қатысты қылмыссыз қозғалды. Шұғыл іздестіру амалдарын жүргізу барысында Әл-Фараби полиция бөлімінің қызметкерлері банкоматқа қойылған бейне камералардағы жазбалардың көмегімен күдіктіні анықтады. Тергеушілердің мәліметінше, бұл азаматтың дәл осындай банк карточкаларына қатысты алаяқтықтың 30 фактісіне қатысы болуы мүмкін. Сондықтан тәртіп сақшылары мына азаматты көрген білгендер немесе ол туралы мәлімет білетін адамдар болса, 102 нөміріне хабарласып көмек берулерін сұрайды. Бәйдібек ауданының полиция қызметкерлері қару қолданып жасалған бұзақылық әрекетті ашты. 2016 жылдың наурыз айының соңында тәртіп сақшыларына аудандық аурухананың дәрігерлері хабарласып, ауруханаға 18-20 жастағы жас жігіттің дене жарақатымен жеткізілгенін айтқан. Оқиға орнына келген тергеушілер 18 жасар жігіттің бір топ жас жігіттің ерегісі кезінде белгісіз травматикалық қарудан жарақат алғанын анықтайды. Осы хабарлама бойынша тексеру барысында Бәйдібек ауданы Ақбастау ауыл әкімшілігіне қарасты жайылымдық алқапта Е есімді азаматты 1998 жылы туылған А есімді азаматтың травматикалық атыс қарумен атқаны анықталды. Бұл факті Бәйдібек аудандық ішкі істер бөлімінде тіркеліп, қаруды заңсыз сақтауға және бұзақылық әрекетке қатысты екі бап бойынша іс қозғалды. Қазіргі кезде сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдары жалғасуда. Ал Шымкентте екі жеңіл көлік соғысып қалды. Айбергенов көшесінің бойында 9:30 шамасында ВАЗ және Daewoo Lacetti көліктері соғысып қалған. Алдын ала болжамға сәйкес, екі көліктің алдында кетіп бара жатқан Жигули кенеттен тоқтай қалғанда оған келіп Lacetti көлігі соғысыпты. Оқиға орнында көлік кептелісі пайда болды. Әсіресе көшеден бұрыла алмай жатқан үлкен автобустардың жүргізушілері қатты ашулануда. Дегенмен оқиға орнына келген полиция қызметкерлері жылдам қимылдап көлік қозғалысын реттеді. Қазір жол апатының қалай болғаны тексерілу үстінде. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.